Жахан жаңалықтармен жалғастырсақ. Twitter компаниясы Tesla және SpaceX-тің иесі Илон Масктың ұсынысын қабылдады. Тиісті мәлімдеме Twitter компаниясының аккаунтында жарияланды. Жуырда америкалық миллиардер Twitter-дің бір акциясы үшін 54,2 доллар төлеуге дайын екенін хабарлаған еді. Бұдан кейін Twitter-дің акциялары бірден 22,24%-ке, яғни 52 долларға қымбаттап кетті. Естеріңізде болса, сәуір айында миллиардер әлеметтік желіні сатып алуға ниетті екенін жариялағанымен, көп ұзамай бұл ойыннан айнып, келісім шартты бұзбақ болған.